Ассаламу алейкум, тікелей эфирде Алтай ақпарат. Студияда Данияр Қайратұлы. Әріптесім Гүлден Айдарқызы, сурд аудармада Әділ Аман. Бүгін көретіндеріңіз. Әуезов қазақ әдебиетінің алыбы. Жазушының мерейтойына орайластырылған шаралар легі жалғасуда. Мұхтар Әуезов оқулары барысында өзімді көп шыңдадым. Беловодия 20-ші халықаралық фестивалі өтті. Сарыөлең ауылдық округінің 60 жылдық мерейтойы ұйымдастырылды. Жарысқа деген дайындығымыз жақсы. Енді бақшауама дейді, бұйырғаны болар. Халықтық коалицияның таңдауы кемел келешекке бастаған берік қадам. Алдағы президент сайлауына Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып отырған саяси қоғамдық ұйымдардың өкілдері осындай пікірде. Қазіргі күрделі геосаяси жағдайда дұрыс таңдау жасау халық үшін де ел үшін де маңызды. Ал бұл таңдау қазіргі мемлекет басшысы мен жүзеге асырылатын реформалармен тікелей байланысты. Глава государства везде с народом. Мемлекет басшысы қашанда халықпен бірге. Арыстағы жарылыс, пандемия, Қостанайдағы өрт кезіндегі шұғыл шешімдер бұған дәлел. Қаңтар оқиғасы кезінде Қасым Жомарт Тоқаевтың нағыз көшбасшылық қабілетін көрдік. Ел үшін батыл қадамдар жасады. Бұл шындық. Барлық реформалар мен бағдарламаларында бірінші кезекте қоғам мен халықтың мүддесі тұрады. Тақырыпты жалғастырамыз. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясынан президенттікке кандидат Нұрлан Әуесбаев орталық сайлау комиссиясына құжаттарын өткізді. Оппозициялық ұйымның өкілі тиісті құжаттар толық қабылданғанын айтады. Барлық құжаттарды жете қарап, бәрін тексеріп ұзақ уақыт алды. Бірақ ең басты құжаттарымыздың бәрі дұрыс. 18 мыңнан да көп қол жинауға сендімін, өйткені мені халық қолдайды. Менің артымда күшті партия бар, халқым бар, сондықтан біз бұған сенімді келедіміз. Аймақта биыл өрт жағдайлары сан артып отыр, дегенмен жағдай бақылауда дейді мамандар. Облыс әкімдігінде бұл жөнінде арнайы жиналыс өтті. Күршім ауданы Шпылақ ауылында жалынмен күрес әлі жалғасуда. Оқиға орнына 264 адам жұмылдырылған. Әуе күші ретінде 2 тікұшақ қолданылуда. Өрт сөндірушілер, орманшылар мен жергілікті атқарушы орган өкілдерінің ерен еңбегінің арқасында бірнеше өрт ошағы ауыздықталды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Дегенмен үйлері мен мүлкіне шығын келгендер бар. Также локализован пожар. Ұлан ауданы Қызылсу ауылының маңында 70 адам жұмылдырылып, жалын толығымен сөндірілді. Жалпы алғанда 15 өрт ошағының 13-і ауыздықталды. Биыл өрт жиілеп тұр. Мамандардың айтуынша, өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда өрт жағдайлары көбейген. Адамдардың өмірі мен денсаулығына, қоршаған ортаға зиянын тигізетін апат үлкен шығын әкелетін аян. Сондықтан сақ болуды ескертеміз, дейді төтенше жағдайлар қызметкерлері. Зілназ Тұрғазыева, Анна Мацыпула, Алтай ақпарат. Аймақ жаңалықтарын жалғастырамыз. Өңірде әлеуметтік нысандар құрылысы қарқынды. Бірнеше ауданда жаңа мектептер бой көтереді. Аталған бастама мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы бойынша жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында іске асырылуда. Жоспарға сәйкес облыста 7800 орындық 15 оқу орны салынады. Қазірдің өзінде Өскеменнің Нұрлы жол шағын ауданында, Зайсан қаласында мектеп құрылысы аяқталуға жақын. Аймақ басшысы Даниал Ахметов арнайы жиын барысында орынбасарлары мен білім басқармасы мамандарына жағдайды егжей-тегжейлі талдап, үш елді мекенге мектеп салу керектігін анықтауды тапсырды. Жаңа нысан Белоусовка, Прапорщиково, Опытное поле ауылдарында бой көтеруі мүмкін. Өңірде Таврядағы 300 орындық және Риддердегі 600 орындық мектептің типтік жобалары тиімділігін көрсетті. Білім ордалары заманауи жайлы әрі қажетті жабдықтармен толық қамтылған. Ендігі міндет қай жерде және қанша мектеп салу керектігін түсіну. 2023 жылы Өскемен және Зайсандағы мектеп құрылысын аяқтауымыз қажет. Мен атап өткен елді мекендерде білім нысаны бой көтеруі тиіс. Сондықтан алдағы уақытта Белоусовка, Прапорщиково, Опытное поле ауылдары бойынша талдау жүргізіп, маған есеп бересіздер. Ұзаққа созбаңыздар, мәліметтеріңізге сәйкес нақты шешім қабылдаймыз.
Ал медициналық мекемелерге келетін болсақ, президент тапсырмасына сәйкес бірқатар шаралар қолға алынбақ. Мәселен, ауылдық жерлерде 27 медициналық пункт, 2 фельдшерлік акушерлік пункт және 7 отбасылық дәрігерлік амбулатория салу көзделген. Қазіргі күні типтік жобалар әзірленген. Мердігерлер құрылысты бастауға дайын. Дегенмен, резервте күніне 500 науқасты қабылдауға арналған емхана бой көтеруде. Ал құрылыс аяқталғаннан кейін медициналық мекеме пациенттерді бірден қабылдай бастау үшін жабдықтар сатып алынуда. Игі бастамалар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Алтай және Ридер қалаларының тұрғындар үшін заманауи фитнес орталықтары пайдалануға берілмек. Оларды салу үшін үлгілік жоба әзірленді. Сколько ФАПов мы строим? Қанша фельдшерлік, акушерлік пункт саламыз, Гүлмира Қабдулқызы. Екі нысан салатын болсақ, типтік жобасын әкелесіздер. 36 медициналық мекеме саламыз. Бұл өз кезегінде шағын кәсіпкерлік ғимаратын санын арттырады. Құрылысшылар барынта мен өз жұмыстарына кіріседі. Сондықтан келер жылы барлық 36 нысан бой көтеруі тиіс. Жаңадан бой көтеретін нысандар қажетті мамандармен толық қамтылады. Жүктеме саны да біркелкі болмақ. Гүлдан Айдарқызы, Қуаныш Амантайұлы, Алтай ақпарат. Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына орай облыстық деңгейдегі шаралар жалғасуда. Өскеменде жазушыға арналған Әуезов оқулары байқау өтті. Сайысқа 15-35 жас аралығындағы азаматтар қатысты. Облыстың әр ауданнан келген 13 қатысушы Мұхтар Әуезов шығармаларын жатқа мәнерлеп оқудан сайысқа түсті. Байқау шартына сай қатысушылар кемеңгердің туындыларын нақышына келтіре көркем тілмен жеткізе оқып, шеберліктерін байқатты. Шымынайха ауданының намысын қорғап келген және Хисабек қызы қазақ халқын әлемге танытқан сөз зергерінің мұрасын көпшілікке насихаттау бүгінгі ұрпақтың еншісінде дейді. Ол ағылшын тілі пәнінің ұстазы болса да шығармашылықтан кенде емес. Мұхтар Әуезов оқулары барысында өзімді көп шыңдадым десем болады. Мұхтар Әуезов туралы көп деген ақпарат алдым, өмірмен таныстым, шығармалармен таныстым, өзімді біраз бекке шыңдадым деген ойдамын. Ең алдымен Абайдың жолда деген тарауынан өзімді оқысам, екінші кезеңінде мен өзім монологы қиын, яғни драмалық қойылым ретінде көрсетем Әйгерімнің Абайға айтқан сөзін. Байқау мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейтіп, жазушының шығармашылық мұрасын жастар арасында насихаттауға септігін тигізеді. Глубокое ауданынан келген Жансая Қайрат қызы облыстық жарыста бақ сынап жатқанына қуанышты. Аталмыш сайыстарға үнемі қатысатын қатысушының бұл жолы асығы алшысынан түсті. Біз жылдар бойы осы Мұхтар оқуларына қатысып келеміз. Және де менің осы Мұхтар Әуезов бойынша оқыған 4 томдық Абай жолы романы және де Қорғансыздар күні романы бар. Мен үшін қиын болғаны Ғазизаның рөлі. Ғазиза себебі оның рөліне кіру үшін өзіңді Ғазизада сезіну керек болды. Ғазиза үшін біраз еңбек талап етілді. Сайысқа қатысушылардың жұмысын бағалау және жеңімпаздарды анықтау үшін тіл мен әдебиет салаларының білікті мамандарынан тұратын қазылар алқасы құралды. Конкурсты өткізудің мақсаты 2020-2025 жылдарға арналған тіл саясаты бағдарламасын жүзеге асыру және жастарды Мұхтар Әуезовтің шығармашылығын ары қарай оқып, тереңінен түсінуге бағыттау. Олардың дені студенттер, мектеп оқушылары және мектеп мұғалімдері. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлдені Глубокое ауданынан келген Жансая Қайратқызы иеленсе, бірінші орынды өскемендік Бақыт Қыдырханова алды. Екінші орынды Шымынайха ауданының намысын қорғаған және Ахисабек пен Күлжаз Нұрғабденова алды. Ал Алтай ауданынан келген Әйгерім Қалымжанова мен Нұршуақ Сайлаш және Ақгүл Жеңісханқызы үшінші орынды Қанжығаға байлады. Жеңімпаздар арнайы дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Гүлдан Айдарқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат. Қазақстанның басты байлығы ұлттар достастығы. Осыған орай Беловодье орыс фольклорының 20-шы халықаралық фестивалі өтті. Қала тұрғындары екі күн бойы Өскемен қаласында ән мен би кешінің куәсі болды. Көрерменнің ыстық ықыласына бөленген ерекше шараға біздің тілшіміз де барып қайтқан болатын. Думанды жиын ән би орыс халық мәдениетіндегі музыкалық өнердің ажырамас бөлігі. Бұдан бөлек дәстүрлі түрде өткізілетін шарада шеберлік сыныптары, шығармашылық зертханалар, қолөнер көрмесі мен жәрмеңкесі және Асениннің халықтық мерекесі өтті. Осындай үлкен шаралардың ішінде ең басты мақсатымыз, ең басты осы жерде өтіп жатқан жетістігіміз ол біздің Қазақстандағы, көп ұлтты Қазақстандағы біз бәріміз бірдей болып
биді билей аламыз, бірге жұмыс істей аламыз, бірге өлең айта аламыз, бірге осындай шараларға қатысып, осындай үлкен тойларда қатыса аламыз. Бұның бәрі біздің Қазақстанның тәуелсіздігіне, біздің Қазақстанның тұрақты болуына, біздің көршілерімізбен бір-біріміз тату-тәтті тұруына, мен ойлаймын, бір үлкен бір жағдай, үлкен бір әсер тигізіп жатыр деп. Ауыз біршілік пен түсіністік қарапайым сыйластық үстем құрған жерде іс қашанда нәтижелі болады. Қазіргі уақытта қалыптасқан ұлттар тұтастығы мен халықтар достастығының арқасында бүгінде мемлекет өркендеп, ілгері басып келеді. Қазақстанның көп ұлтты халқының татулығы, ынтымағы, бейбітшілігі елдің ең басты байлығы. Биыл облыстық достық үйі өзінің 30 жылдығын атап өтуде. 20-шы Беловодье фестивалі осы мерейтой аясында ұйымдастырылуда. Біз ескі әндерді жаңғырту жолындамыз. Ертеректе әжелеріміз айтқан әндерді орындауға тырысамыз. Есті және ескі әндерді ұмытпай қайта насихаттау ұрпаққа аманат деп білеміз. Фестивальда Қазақстан мен Ресейдің үздік ансамбльдері өнер көрсетті. Шараға Барнаул, Новосибирск, Таулы Алтай, Алматы, Павлодар қалаларынан және Шығыс Қазақстан облысының аудандарынан шығармашылық ұжымдар барынша атсалысты. Біз сол жағалаудағы мұражай кешеніне бардық. Онда Осенина деп аталатын дәстүрлі орыс халқы мерекесі өтті. Бұл егін жинау мерекесі, үйлену тойының басталу мерекесі саналады. Орыс отбасында тәрбиеленген бала анасының қамқорлығынан ер азаматтардың ортасында өткен кезде шашқию рәсім өткізіледі. Міне сол рәсімді де жасадық. Бұдан бөлек шыбындар мен қоңыздарды әзіл жерлеу рәсімі өткізілді. Бұрындары мұндайда дәстүр болған. Фестивальда сонымен қатар белбеу тоқу, ағаш ою, саздан бұйымдар жасау, бисер тоқу және дәстүрлі қуыршақтар жасаусында дәстүрлі орыс мәдениетінен хабар беретін шеберлік сабақтар өткізілді. Бұл қуыршақты ертеректе 7 жасар бала өз қолымен жасай алуы керек болған. Ал арнайы кештерде ол түгі өнерінен хабары бар екендігін және мұндай кештерде жиналатын адамдардың ортасында болуға құқығы бар екендігін осылай дәлелдеген. Фестиваль қатысушылары орыс фольклорын дамытудағы ерекше туындыларын көрсетіп, өздерінің өнер қоржындарын керемет жаңашылдықтармен толықтырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша ең бастысы бай рухани мұраны сақтап қалу жолындағы шығармашылық күш-қуатқа ие болу. Дильназ Тұрғазыева, Алексей Сафонов, Диас Талғатұлы, Алтай ақпарат. Күршімде Ұланасыр той болды. Сары өлең ауылдық өкірігіне 60 жыл толуына байланысты мерейтой аталып өтті. Киіз үй тігіліп, спорттық ойындар ұйымдастырылды. Республиканың бірнеше облысынан келген спортшылардан бөлек бауырлас қырғыз елінен ат терлетіп келгендер де бар. Фатима Тілейханқызы дүбірлі думанға куә боп қайтты. Сарыөлең ауылдық округінің 60 жылдық мерейтойы жоғары деңгейде аталып өтті. Ауа райының қолайсыздығына қарамастан жиналған халық қарасы көп. Барлығы мерекелік көңіл күйде. Қаз-қатар киіз үй тігіліп, спорттық шараларда ұйымдастырылған. Бәйге, қазақ күресі, қол күрес, кір көтеруден алаңда арнайы жер белгіленіп, төрешілер сайланған. Мерейтой халықаралық деңгейде өтті деуге де болады. Оған дәлел еліміздің түкпір-түкпірінен келгендерден басқа тіпті Қырғызстаннан қонақтар да келді. Бұл думанның көркін одан әрі қыздыруда, дейді ауылдық округ әкімі Серік Ақсартов. Сарыөлең ауылдық округінің осы 60 жылдығына осы аудан көлеміндегі 12 ауылдық округ, 9 мекеме басшылары және әкім орынбасарларына бәріне кім қандай шараларды жауапты жоспар бойынша кім не атқару керек, мысалы үшін киіз үй қалашығы, онан кейін мына кәсіпкерлік сала, сауда ұйымдастыру, мына осы бәйге төбесіндегі дайындықтар, бұның енді электр токпен жабдықталуы, осы мына мәдениет саласынан осы үлкен кеше концерт қойылды, сол міне әділ культура бөлімі соған жауапты. Сарыөлең топырағындағы ауқымды мерейтойға Қазақстанның эстрада жұлдыздары да келіп өнерлерін көрсетті. Әр аймақтан жиналған спортшылар да жеңістен дәмелі. Барлық балуан бағын сынауға келген. Бүгінгі міне мерейтой Сарыөлең ауылының 60 жылдығына бәріміз келіп отырмыз. Қазақстанның түкпір-түкпірінен ат белгілер, спортшылар бәрі жиналып отыр бұл үлкен шараға. Мерейтой өте жақсы деңгейде өтіп жатыр деп айта аламын. Спортшылар да бәрі бабында. Не айтам енді? Бұл ауылдың тұрғындары мерейтойларымен құттықтаймын. Өркендей берсін, өсе берсін, өне берсін. Біз қайда жүрсек те осы өз туған жеріміз, еліміз деп осылай
әрқашанда атсалысып келіп қолдауға дайынбыз. Жарысқа деген дайындығымыз жақсы. Енді бақ шауама дейді. Бұйырғаны болар. Бәйге ұлттық өнердің төресі, шабандоздың тақымдысы жылқының жүйрігісін алған атаулы спорт түріне жергілікті меценат Оразбек Базарбай су жаңа 3 темір тұлпар тіккен. Ал тай бәйгесіне берілетін бас жүлде қоры 1 миллион теңге. Бұл ат жарысқа бұл халықаралық дәрежеде де болып кетіп жатыр десек артық емес, өйткені Қырғызстаннан бақандай 8 ат келіп жатыр, 4-ті жорға қалғандары шабысқа келіп отырған, одан кейін Қазақстанның түкпір-түкпірінен, Алматыдан, Қарағандыдан, батыстан бәр жерден аттар келіп үлкен жарысқа Қазақстанның кілең чемпиондары болып жүрген аттар осы жарысқа қатыспақшы. Мына Қырғызстаннан өткендегі топты аламанды ұтқан Қарағыз деген атақты бәйге жүйрік келіп отыр. Оның өзі біз үшін қуанышты, үлкен дүлдүлдер келіп жатқаны. Бәйге бойынша үш топтық жарыста да жеңісті қанжығаға байлаған Алматы облысының атбегілері. Бәйгедегі топтық жарыстардың нәтижесі мынадай. Аламан бәйгеде Алматы облысы Жамбыл ауданынан келген Дәурен Серковтың Нұрқасқа тұлпары бірінші орынды иеленді. Топ бәйгеде топ жарған алматылық Желқаратты Сайгүлік болды. Ал тай жарысында жүйрік атанған тағы да Алматыдан әкеп қосқан Шұғыл атты дүлдүл. Фатима Тілеханқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Жаңалықтарды қайталап Өскемен ТВ KZ сайтынан көре аласыздар. Арнадан алыстамаңыздар. Аман сау болыңыздар.